Адам ата-анадан туғанда есті болмайды. Естіп, көріп, ұстап, тітіп ескерсе, дүниедегі жақсы, жаманды төнеді дағы. Сондайдан білгені, көргені көп болған адам білімді болады. Естелердің айтқан сөздерін ескеріп, жүрген кісі өзі де есті болады. Әрбір естелік жеке өзі іске жарамайды. Сол естелерден естіп, білген жақсы мәселелерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды. Сонда адам десе болады. Мұндай сөзді есіткенде шайқақтап, шалықтанып не сылбырап, салғыртанып есітсе, не есіткен жерде қайта қайырып сұрап олғайын де тұшынбаса, не сол жерде сөздің мірсіне көзі жетсе де, шыға беріп қайта құлпына кетсе, естіп-естпей не керек? Осындай сөз тілмәдіғын елге сөз айтқанша, өзіңді танитұғын шошқаны баққан жақсы деп бір хақ айтқан екен, сол секілді сөз болады.